Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы тізгінде Алмас Байдрахман. Қазақстан мектептерінде оқу жылы қашықтан басталады. Бұл шешімді білім министрлігі жариялады. Білім алудың бұл формасы жоғарғы оқу орындар мен колледж студенттерінде күтіп тұрым. Алайда барлық деңгейдегі оқушылардың бір бөлігі әдеттегі режимде білім ордаларында оқи алады. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Таңдау жасалды. Оқушылар үшін оқу жылы қашықтан басталады. 1-90-да қашықтан оқиды. Білім министрі осылай деп жариялады. Ерекшелік екі жағдайда ғана жасалады. Біріншіден, мектепте аз оқушы оқитын шалғай ауылдар үшін. Олар сабақты дәстүрлі түрде өткізалады. Екіншіден, бірден төртке дейінгі оқушыларға қалыпты оқуға мүмкіндік беріледі. Біз бастауыш сынып оқушыларының ата-аналарының жазбаша өтініші бойынша барлық оқу орындарында кезекші сыныбының жұмыс істеуін қамтамасыз етуге мүмкіндік береміз, дейді білім министрі Асхат Аймағамбетов. Бастауыш сынып оқушыларының өз бетінше жұмыс істеуге әлі үйренбеген. Осындай топтар ұйымдастыруға шешім қабылдаған. Оқудың алғашқы кезеңдерінде оларды басқаралатын ересек адамның болуы қажет. Бірақ бұл жағдайда ата-аналар қазіргі ауру туралы ескеруі тиіс. Егер кезекші сыныптар ашылса, онда 10-15 оқушы болады. Сабақтарды көптеген пәндерді қамтитын бір оқытушы өткізеді. Қалғаны, мысалы, ағылшын және қазақ тілдері орта сыныптың оқушылары секілді қашықтан өткізілетін болады. Онлайн оқуға жағдай жасалмаған оқушыларды мемлекет компьютерлермен қамтамасыз етуге ниетті. Қазіргі уақытта 36 мыңнан астам компьютер сатып алынды. 1 қыркүйектен бастап облыс әкімдіктері қосымша қажетті компьютерлерді сатып алады. Бүгін үкіметтің отырысында осындай бұйрық берілді, деді Асхат Аймағамбетов. Қазір бейне сабақтың форматын жетілдіруде. Олар ерекше білім беру қажеттіліктері бар балаларға қолжетімділетілген. Бейнелер ишара тілімен және қарыптың көлемін ұлғайту мүмкіндігімен жабдықталған. Қашықтан оқыту басқа оқу орындары үшін де ұйымдастырылады. Колледждер бірнеше ерекшеліктерді қоспағанда қыркүйектен бастап қашықтан оқытуға ауысады. Дәстүрлі формат өндірістік оқытуда кәсіптік практиканы ұйымдастырудың жеке кестесінде болады. Ол көбінесе бірінші және соңғы курс студенттеріне арналған. Сондай ақ шалғайдағы ауылдық елді мекендерде колледждер бар. Егер бізде қолайлы эпидемиологиялық жағдай болса, онда оқу процесін дәстүрлі форматта ұйымдастыруға мүмкіндік береміз, дейді Асхат Аймағамбетов. Университет студенттері қашықтан оқиды. Олар классикалық сабақтарға, зертханалық жұмыстарға, кәсіптік практика мен докторантураға аяқтай келе алады, бірақ мұның бәрі жеке кесте бойынша болады. Қостанайға қосымша дәрі-дәрмектер келе бастады. Қазір қостанайлықтар көп дәрілерді таба алмау үстінде. Сарапшылардың айтуынша жетіспей жатырған антибиотиктер келді. Бұлшықет арасының уколына арналған цефтриаксонның 28 мың флаконы мен 20 мың аспирин қабылданды. Сонымен қатар вирусқа қарсы және дене қызуын түсіретін дәрілер де келді. Жалпы алғанда 130 мыңға жуық дәрі-дәрмек болды. Қостанайдағы Стафарм компаниясының тарату қоймасына дәрі-дәрмектері бар жүк көліктері келді. Жалпы алғанда шамамен 130 мың орама. Қазір адамдарға қажет антибиотиктер аймаққа келінді. Мәселен, бұлшықет ішіне енгізу үшін ерітінділерді дайындау үшін 58 мың бөтелке цифазолин, 20 мың пакет ацетил таблеткалары, 3 мың пакет тамифлю және терафлю. Антибиотиктер тізіміне цифазолин, цефтриаксон, азитромицин, вирусқа қарсы және ыстық түсіретін антибиотиктер кіреді. Біз Қостанай дәріханаларына жіберуді жоспарлап отырмыз, дейді Стафарм серіктестігінің коммерциялық директоры Сергей Аткин. Сондай-ақ аймаққа клексана келінді, бірақ аздап 200 пакет қана. Бұл дәрі төсекке таңылған адамдарда тромбоздың алдын алу үшін тағайындалады. Осы дәрі-дәрмектерді сатып алуға тапсырыс Қостанай облысындағы әртүрлі дәріхана желілерінің Стафарм қоймасына келіп түсті. Қазірдің өзінде компанияның коммерциялық директоры атап өткендей, олар көпшілікке сатыла бастады. Азитромицин адамдарға қолжетімді, 6 мыңнан астам пакет және вирусқа қарсы препараттар келіп отыр. Гапронексиннің 3,5 мың пакеті келді. Дәл осындай препараттар аудандар мен елді мекендерге жеткізіледі. Арқалық, Амангелді, Жангелдіге жөнелту жоспарланды. Біз дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету үшін қолда келгенді жасаймыз, дейді Сергей Аткин. Облыстық тауарлар мен қызметтердің сапасын бақылау және қадағалау департаментінің баспасөз қызметінде атап өткендей, алдағы күндері қажетті дәрі-дәрмектердің тағы да келуі күтілуде. Қостанай облысының құтқарушылары қызметтің күшейтілген режиміне ауысты. Өңірде ауа температурасының тағы да көтерілуі жоспарланып отыр. Бұл төтенше жағдайларға алып келуі мүмкін. Ал өңір тұрғындары орнатылған карантин ережелерінде су мен ормандағы қауіпсіздік талаптарында сақтанар емес. Құтқарушылардың ескертуіне құлақ аспай қайғылы оқиғаға тап болып жатырғандар да бар. 16 шілдеге дейін Қазгидрометтің хабарлауынша Қостанай облысында ауа температурасы 33 градусқа дейін, кей жерлерде 39 градусқа дейін ысиды. Сондықтан суда, далада және ормандарда төтенше жағдайлар мен апаттар қаупі едәуір артады.
Оған облыстық төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері дайындық үстінде. Қостанай облыстық төтенше жағдайлар департаментінің жедел құтқару бөлімшелері қызметтің жетілдірілген нұсқасына көшті. Құтқарушылардың басты мақсаты тұрғындар табиғатта демалған кезде аймақтың су объектілерінде төтенше жағдайлардың алдын алу. Алдын алу шаралары күшейтілді. Күнделікті режимде құтқарушылар өзендер мен көлдерде, сондай-ақ ормандарда рейдтер, патрульдер жүргізеді, дейді облыстық төтенше жағдай департаменті басшысының орынбасары Ризабек Қабылбеков. Полиция қызметкерлері төтенше жағдайлар қызметкерлерімен бірге рейдтерге барады. Жылу маусымы басталғаннан бері топтар мыңнан астам орындарды аралады. Есептеулер бойынша 20 мыңнан астам адамға нұсқау берілді. 18 мың жаднама жасалды. 300-ден астам шомылуға тыйым салынды, белгілер орнатылды. Осы тыйымдарды бұзған үшін 8 адамға әкімшілік ескерту берілді. Тағы 2 адамға қауіпсіздік ережелерін бұзған үшін ескерту берілді. Қоғамдық орындар болып табылатын жағажайларда алкоголь ішкен үшін 20 адамға айыппұл салынды. Бірақ демалушылар әрдайым ескертулер мен жазаларға бейжай қарап, құтқарушылардың кеңесіне құлақ аспайды. Өткен демалыс күндері, яғни 11 мен 12 шілдеде Қарабалық аймағындағы үй және тоғызақ өзендерінде 2 адам жабдықталмаған жерлерде батып кетті. Дәл сол күні полиция қызметкерлері, сондай-ақ азаматтық қорғау органдарының қызметкерлері бұл адамдарға түсіндіру жұмыстарын жүргізді, дейді Ризабек Қабылбек. Тоғызақ өзеніндегі оқиға туралы жоғарыда айттық. Үй өзенінде де осындай оқиға болды. Бұл күні жергілікті төтенше жағдайлар бөлімінің қызметкерлері өрт қауіпсіздігі, су объектілері мен орманда қауіпсіздік мәселелері бойынша аймақтағы ірі ауыл шаруашылық кәсіпорны мамандарының қатысуымен жиналыс өткізді. Бірақ бұған қарамастан осы мекеме қызметкері қайтыс болды. Әйелінің айтуынша, 35 жастағы ер адам отбасымен демалып жатқан кезде шомылу кезінде суға батып кеткен. Сүңгуірлер оның денесін Шадықсай ауылынан 3 шақырым жерде орналасқан үй өзенінен алып шықты. Орманда да адамдар ұқыпсыз әрекет етеді. Өрт қауіпсіздігі талаптарын сақтамаған үшін 7 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жалпы сомасы 125 мың теңгеге, дейді Исабек Қабылбеков. Осы жылы төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда судағы өлім және ормандардағы өрттерді аз тіркеді. Алайда барлық белгілі деген ережелер сақталмаса, жағдай бірнеше күннің ішінде өзгеруі мүмкін. Әрі қарай жалғастырамыз. Қалалық тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық бөлімі Бородин көшесінің маңында орналасқан, Пушкин көшесінің бойындағы кішігірім скверді қалыпқа келтірер емес. Тротуар мен ағаштардың орнына күзге таман тек жол ғана пайда болады. Алайда тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық бөлімінің қызметкерлері аумақты абаттандыруға уәде беріп отыр. Ағаштарды қазан айында отырғызу жоспарлануда. Пушкин көшесінің 6 шақырымы күзде сапалы жолға айналады. Қостанай қаласының тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімі алға осындай мақсат қойып отыр. Көшеде жөндеу жұмыстары қызу жүріп жатыр. Жаңа автожолмен бірге мұнда инженерлік коммуникациялар да салынады. Сумен жабдықтау, жылу магистралі және кәріз жүйесі ауыстырылады. Бұл өз кезегінде жақын маңдағы үйлерде міндетті түрде судан ажыратуға келеді. Бірақ олар тек қыркүйекке жоспарланған. Бүгінгі күні сумен жабдықтау жүйесін орнату жұмыстары аяқталды. Қазір уақытта қазылған орды жабу жұмыстары жүргізілуде. Осыдан кейін қысым, хлорлау, құю сынақтары болады. Бұл жұмыстар орындалғаннан кейін жаңа сумен жабдықтау жүйесі іске қосылады. Осы кезеңде аз уақытқа су беру тоқтатылады. Ең көп дегенде бір аптаға созылады деп ойлаймын. Жалпы 2-3 күн ғана су болмауы мүмкін, дейді тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімінің сектор меңгерушісі Нұралы Есіргепов. Бұрын Пушкин көшесінде тұрған шағын аллея енді болмайды. Олар оны қалпына келтірмейді. Тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы қызметкерінің айтуынша, бұл жерді толыққанды алаң деп атау мүмкін болмады. Енді оның орнына ені 14 метр болатын жол және жарықтандырылған тротуарлар салынады. Бірақ олар бәрібір бұл жерге абаттандыру жұмыстарын жүргізіп, жаңа ағаш отырғызуға уәде беруде. Абаттандыру күзде жоспарланды. Болжам бойынша қазан айына жоспарланды. Қостанайдағы көшелерді жөндеу жоспарға сәйкес жүріп жатыр. Жөндеу жұмыстарының бір бөлігі аяқталды. Орташа жөндеу туралы айтсақ, үстіңгі қабатты алып тастап қалпына келтіру жұмыстары бойынша біз 70% жұмысты аяқтадық. Бұл Карбышев көшесінің, Қайбеков көшесінің, Назарбаев даңғылының учаскелерінің бір бөлігі аяқталды. Кәмшат Төненбаева, Текстильщиков, Кубиев көшелерін жөндеу аяқталды, дейді Нұралы Есіргепов. Бірақ жолдарды қалпына келтіру жұмыстарының арасында әлі бірде бір жоба аяқталған жоқ. Олардың ішінде бірінші аяқталатын Чкалов көшесі болуы мүмкін. Жұмыстардан жылу магистралі қалады. Бірақ осы көшедегі жөндеу жұмыстарын аяқтаудың нақты мерзімін атаған жоқ. Жалпы Қостанай жолдарын қалпына келтіру күздің соңына дейін жүргізілуі тиіс. Дружба тұрғындары елді мекендегі жолдарға жүргізіліп жатырған жөндеулерге көңілдері толар емес. Оның тұрғындарының бірі бірнеше жылдан бері тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығына жете алар емес. Ер адам Дружбада орташа жөндеу емес, кешенді жөндеу қажет деп санайды. Ол жердегі автобустардың жүргізушілері де бұл ойды құптап отыр. Бұған тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы қалай жауап қатты? Алдағы бейнематериалда.
Александр Сергеевич Чикалов дружба ауылында тұрады, және жергілікті жолдарға атап айтқанда школьная мен молодежная көшелеріне қатты алаңдайды. Бірнеше жылдар бойы ол қалалық тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығына және Айкөмек орталығына хабарласып, сапалы асфальт төсеу туралы сөз етіп келеді, бірақ Александр Сергеевич дегеніне жете алмай келеді. Бұл молодежная көшесі, бұл жерде екі аялдама тұруы тиіс, бірақ сапасыз жол жөндеу жұмыстары жүргізілгендіктен екі жыл бойы аялдама бос тұр. Міне қараңыз, осылай жөндеуге бола ма деп ашынды Александр Чикалов. Автобус жүргізушілері де бұл жолға үнемі шағымданады. Ұзақ жылдардан бері жолдың сиқы осы. Мен 6 жыл бойы жұмыс істеймін. Баяғы сол жол. Автобустар бұзылады. Шұңқырлардан аяқ алып жүргісіз. Күтімдер дейді. Күтуден шаршадық. Олар келіп, жамап жасқап кетеді. Қайтадан ойылып қалады. Жаңа жол төсеу қажет дейді. Тасымалдаушы автобустың өкілі. Бірақ қалалық тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімі басқаша пікірде. Олар қазірдің өзінде көшелерді жөндеуді жоспарлап жүзеге асыра бастады, бірақ бұл тағы да орташа жөндеу. Құрылыс бөлімі арқылы дружба тұрғын үй кешеніне кіретін жолдарға 1,5 миллиард теңгелік жоба болды. Бұған ақша бөлінбеді. 2017 жылдан бастап қателеспесем бұл үшін ақша берілген жоқ. Былтыр біз түзетіп ағымдағы жөндеуге кіргіздік. Бірақ құрылыс бөлімі арқылы емес, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімі арқылы. Биыл қаражат бөлдік және биыл дружба ауылын асфальтпен толығымен жабдықталады дейді тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы Наурызбай Мусин. Тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы дружбадағы 13 шақырым қара жолда жөнделеді деп уәде берді. Школьная көшесінің бойындағы топырақ жол ауыстырылып жатыр. Бірақ бұл жаңалыққа тұрғын Александрдың көңілі толмады. Таныс көшелерімен келе жатып, ол өкінішпен сапасына өз бағасын берді. Менің 50 жылды құрылыс саласында тәжірибем бар. Бұл жол ұзаққа бармайды дейді тұрғын. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше қош сау болыңыздар.